ел кәсіпкерлерінің мүддесін қорғап отырған атамекен палатасының төрағасы пандемия барысында көптеген саладағы бизнестің жабылып қалу қаупі төніп отыр дейді мырзахметовтың айтуынша пандемия тағы да жарты жыл бәлкім келесі жылдың аяғына дейін жалғасуы мүмкін ал ел бизнесіне карантиндік шектеулерден аман шығу керек осылайша бизнес несе жеңілдігін сұрайды какие поправки можно вносить вы знаете что сейчас шесть процентов по всем кәсіпкерлердің көбісі арзан кредиттер мен қайта қаржыландыруды сұрайды бүгінде бизнес үшін барлық бағдарламалар бойынша алты проценттік мөлшерлеме белгіленген алайда кәсіпкерлер екі пайызға дейін төмендетуді сұрайды ресейдегі сияқты нөл пайызға түсіру керек дейді бәлкім локдаун қайталанса осы шараларды қарастыру керек шығар президент тапсырма берді біз үкіметпен бірге сан алуан сценарийді пысықтап жатырмыз кәсіпкерлер қауымдастығы осы қиын қыстау кезеңде мемлекеттен бизнес салығы кредит жалға алу ақысы және әлеуметтік төлемдер жағынан жеңілдік жасап беруді сұрап отыр более 50 процентов работников трудоспособного населения не платит пенсионные взносы регулярно елде еңбекке жарамды халықтың елу пайызы зейнетақы жарнасын аудармайды өзін өзі жұмыспен қамтығандар осылайша көлеңкеге кетіп жатыр еңбекақы қорындағы салықтар бар отыз екі бүтін оннан бес пайызды құрайтын енді бізде зейнетақы жарнасының көлемін өсіру көзделген оған қоса медициналық сақтандыру қорына аударатын салым да өспек осылайша салық отыз сегіз пайыз болмақ бұл жұмыс берушіге ауыртпашылық түсіреді әрине көбі табысын жасырып көлеңкеге кетуге мәжбүр болады біздіңше бұл салықты жеңілдетіп бірыңғай төлем қылып жиырма пайыз деңгейінде бекіту керек сонда көлеңкелі экономикада жүргендер оралады қазір атамекен палатасы ұлттық экономика министрлігімен бірлесіп зардап шеккен салалардың тізімін кеңейту жағын қарастырып жатыр екен карантиндік шектеулер кезінде жүз отыз екі мыңнан астам адам шығынға белшеден батқан бұдан бөлек бір миллионға жуық бизнесмен коронавирус пандемиясынан әртүрлі мөлшерде зардап шекті әселім қалкен ахмедияр ілиясов тдк қырық екі дасы елордадан